Алматылық дәрігерлер Шымкенттік науқастарға эндоскопиялық отаның 5 түрін жасады. Қалалық диагностикалық орталықта тоғышек асқазанда пайда болған артық өсінділерді алып тастады. Бұл күні жергілікті ақхалаттылар Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургиялық орталық дәрігерлермен тәжірибе алмасты. Эндоскопиялық отаны жасау қиын емес. Әдетте жергілікті дәрігерлер отаны 10-15 минут аяқтап, науқастың бірінші күні аяқтан тұрып кетуіне мүмкіндігі бар. Осы орталықта біз 5 операция жасайын деп отырмыз. Жоспар бойынша 4-ю доброкачественный полиптер асқазанда и тоқшекте. Біреусі предопухолевый дейміз, предрак тоқшекте. Соған ең қиын операция болады, диссекция атылады. Бірінші асқазанда 3 полип алып тастағанбыз. 3 полип доброкачественный. Оны алуға қажет. Себебі қалдырсақ, сол кейін 5-4 жылдан кейін қатерлі ісік пайда болуы мүмкін. Тәжірибе алмасу кезінде дәрігерлер полипектомия және диссекция тәсілдермен 5 азаматқа ота жасады. Бұл дегеніміз адам ағзасына пайда болатын артық өсіндіні дене мүшесіне зақым келтірмей алып тастау. Пациенттерді бізге келген пациенттер барлығы, біз бірінші көргеміз бұл пациенттерді, солардың ішінен ісік болмаса мынау өсінділер дейді ғой, полиптер, солардың саралап өзімізге керекті пациенттерді жинадық. Бұл мастер-класс бізде тегін жасалып жатыр. Айтып өтейік, қалалық диагностикалық орталық науқастарды медициналық тексеруден өткізіп қана қоймайды. Мұнда жылына жеңіл отаның 200-ге тарта түрі жасалады. Азаматтарға міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қор арқылы тегін қызмет көрсетіледі. Перизат Биназарқызы, Нұрғожа Мамилов, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.